Тасқын судың ауыр зардаптары әлі күнге дейін халықты ел жағалатып жүр. Борта аудандағы Комарово бау-бақша серіктестігінің тұрғындары құжат мәселесі салдарынан үй ала алмай жүр. Не өтемақы, не баспанасы жоқ отбасы жалдамалы пәтерде күн көруге мәжбүр. Толығырақ сюжетте. Компактовтар отбасы 2020 жылдан бері Бортау ауданындағы Комарово бау-бақша серіктестігінде тұрып келеді. Биылғы көктемгі су тасқыны кезінде баспанасынан айырылған. Жиған тергенін үй салуға жұмсаған тұрғын бір сәтте мүлкінен айырылғанына қапалы. Су тасқынынан зардап шеккендерге үй береді дегенде естіп, әкімдік табалдырған тоздырған оның пәтер сұраған өтінішін қанағаттандырмады. Себеп құжаттың жоқтығынан өтініштің кешіктіріліп берілуі. Осы жылдың ақпан айында жер телімін екіге бөлу туралы өтініш берген. Үй иесінің айтуынша құжат жасау рәсімі маусым айына дейін жалғасқан. Сол бөліп алайық деп жерімізді енді бастаған болатынбыз. Қазіргі жағдайда сол бөлініп документ құжат толығымен техпаспорт бар, акт бар жасалғанша келіп үлгермепті. Өзіміз қолымызға алып үлгермеген. Үй суға кетіп қалды. Енді жағдайда ешқайда көмек ала алмай отырмыз. Жаңағы ешқандай 100 МП бар, 150 МП береміз деді ғой үкімет. Оны ешбіреуін алмадық. Ешқандай комиссия келген жоқ, жаңағы үйді қарауға, тексеруге. Құжаттың жоқтығынан үйді техникалық бағалау жұмыстары жүргізілмеген. 2020 жылы пайдалануға берілген үйдің сиқы осы. Құрылысы әлі толық аяқталып бітпеген үйге жығылғанға жұдырық көктемгі су тасқыны ауыр зардаптар тегізді. Көктемде су деңгейі түбегеден жеткен, оған дәлел мінекей қабырғадағы судың іздері. Жиһаз, техника соның барлығы судың астында қалған. Басар тауы, барар жері қалмаған жас отбасы енді қайда барарын білмей дал болды. Жер қатынастары бөлімі басшысының айтуынша, жер телімін бөлу рәсімі кезінде ешқандай заңбұзушылық болмаған. Барлық шара өз мерзімі бойынша жасалған. 30 күні біздің бөлімге жер қатынастары жобасы жасақталған келіп түскен. Жаңа бөлім тарапынан аталған жер қатынастары жобасын тексеріп, осыдан кейін 15 мамыр күні аталған жоба, жер қатынастары жобасы бөлім тарапынан бұйрықпен бекітілген болатын. Яғни әкімдіктің соның ішінде бөлімнің тарапынан заң бұзушылықтар анықталған жоқ. Яғни барлық процедура дейміз ғой, уақытымен жүрілді. Қазіргі уақытта жас отбасы пәтер жалдап тұрып жатыр. Айлығы шайлығына жетпейтін тұрғындар енді қайда барарын білмей дал. Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абикенов, ТДК 42 телеарнасы.